Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, біліп жүріңдер, жазыламыз, лайк басамыз, өтініш лайк бассаңыздар, қуанамын. Видеоның астында подписаться деген кнопка бар, қызыл кнопка, соны басып қойсаңыздар, болды, мен қатты қуанамын. Коуч дегеніміз, мысалы, мен YouTube-та енді 9 жыл жүрмін ғой, мен сіздерге сол банағыдай, осылай сіздерге бір сіздерді үйретем коуч деген, мысалы, сіздер келесіздер, мысалы, мен YouTube-қа келгім келіп тұр, мен YouTube-тан ақша тапқым келіп тұр, мен сіздерге осылай үйретем, яғни, осылай жасау керек, осылай адамдар осындай видеоны, мысалы, ретінде, адамдар осындай видеоны түсіргісі келеді, осындай неткісі келеді деген. Коучинг деген ол ағылшындардан шыққан аудармасы тренер, яғни, негізінде спорт жүйесінде айтылып келген, қазір бірақ көп айтыла береді кез келген жерде үйрететін болса. Коучинг деген екіге бөлінеді, жеке адамды үйрету, немесе біршама адамдарды үйрету бана. Бірінші видеоның осында біршама адамдарды үйрету. Мысалы, бизнесмен келеді, осы, мысалы бұл, үйретуатыр, мысалы, строительный бизнесті қалай бастау керек, олар үйренуатыр, болашақ, олар енді байлар ғой, ақшалар байлар, енді үйренгісі келді. Адам, мысалы, ойлаңыздаршы, адам, мысалы, келе алмайды неге, мысалы, мен строительный бизнес бастағым, мен тупо келе алмаймын, понимаете? Маған үйрену керек, маған білім алу керек, коучинг ол өзін разбираться ететін затында үйретеді маған, понимаете? Ол нормально, мен дейтін бір бизнеске екі рет оқу сатып алғанмын. 300 мен 400 мыңның арасында ақшам кеткен соң, рост сатып алуға. Яғни ол маған үйретеді. Трейдер, мысалы, білгім келеді, мысалы, трейдер қалай жұмыс жасайды, инвестиция қалай жұмыс жасайды, мысалы, форекс деген сияқты, доллар қалай, үшін, сонда ақша қалай табу керек десем, коучинг өзінің разбираться ететін адамы соң бәрін үйретеді. Яғни бұлар біздер, үйренгіміз келетін. Біліп жүремге жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Құрметті достар, мен уақытымды кетіріп, осылардың бәрін сіздер үшін скачать етіп, соң лайк басып қойыңыздаршы, подписаться реалін басып қойыңыздаршы, кетіп қалмаңыздаршы, маған просто шынында попросить етіп отырғаным ғой. Міне, кәдімгі үйреніп отыр, мысалы. Мысалы, мынау мен делік біреу, мысалы, мынау мен делік. Тағы да мысалы ретінде көрсеткім келеді. Мен дүкен ашқым келеді. Мен дүкен ашқанда, бұл жігіттің, яғни бұл жігіттің өзінің бана сетка дүкендері бар енді бана мелкий. А мен дүкен ашқым келеді. Салмау мен. Мен банағыда сайттан көрем, рекламадан көрем. Мен бана записация етем, яғни жазылам, уақытын бәрін белгілейді, коучинг. Бұл коучинг. Маған үйретеді бана. Осында барсында олар өзін таныстырады, осында 1999 жылы бірінші дүкенімді аштым. Яғни өзін таныстырады. Мен уже коучингке сенем, уже ары қарай өзін таныстырғанда. Мен анау-мынау адам емеспін дейді. Одан кейін қалай ашу керек, қалай ип ашу керек, қай жерге бару керек, қандай точкалардан, яғни дүкенді, кішкентай дүкен болсын, үлкен дүкен болсын, соны қалай ашу керек екен, үйретеді. Ойлайсыздар, ой, дүкен ашу оңай ғой, не ол, тауар ала саласың, любой точканы аша сал. Жоқ, әр бизнестің өзінің нюансы болады, әр бизнестің. Осы сериалды қараңыздар, бұл жерде кәдімгі тоқтай, коучинг туралы демеймін, жалпы тоқтай осы сериалдан білуге болады, миллиарды деген. Коучинг ол басынан бастап үйретпеуі де мүмкін. Яғни сіз уже бірнеше сетка дүкендеріңіз бар, ол алдағы уақытта тағы да соған тағы да сіздің өсіп, өсуіңізге көмектесетін адамды да коучинг дейді. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз, өтініш лайк басаңыздар, мен қатты қуанамын. Сонымен сіздер білесіздер, коучинг деген не, яғни ол адамдарды бір затқа үйрету, білетін адамдарды одан ары қарай олар дамыту, бизнесте мысалы мотивация түсіп қалған адамдарды, яғни оларды, оларға көмектесу, яғни бір бағыт табу, осыны коучинг дейді. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басаңыз.